Жамбылда 3000-нан аса мемлекеттік қызметкер тестілеуден өтеді. Басты мақсат кадрлардың кәсібилігін арттыру. Б корпусы бойынша басталған аттестация 3 кезеңнен тұрады. Яғни заңнаманы білу деңгейі ғана емес, жеке және кәсіби құзыреті де бағаланады. Жұмыс орнында болу керек мемлекеттік қызметкерлер бүгін сынақ алаңында. Мемлекеттік кірістер департаменті қызметкерлерінен бастап, аудан әкімдерінің орын басарлары жаппай Б корпус бойынша бақ сынады. Аттестацияны өткізу кезінде олардың заңнаманы білу деңгейі ғана емес, жеке және кәсіби құзыреті де бағаланды. Сынақ негізінен 3 кезеңнен тұрады. Жамбыл облысында мемлекеттік әкімшілік Б корпусының мемлекеттік әкімшілік қызметшілерін кешендік тестілеу 1 ақпаннан басталды. Біздің тестілеу кабинеті күніне 120 адамды қабылдауға дайын. 4 бағым өтеді. Әр бағым бойынша 30 адам қабылдаймыз. Тестілеу жалпы өте тыныш, сыпырсыдырғы, жақсы өту үстінде. Жамбыл өңірінде 4000-нан аса екінші деңгейлі мемлекеттік қызметкер болса, 3027 ғана қызметкер тестілеуден өтпек. Оның 400-ден астамы мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері. Бүгін олар екінші кезең бойынша кәсіби біліктілерін тексеру мақсатында тест тапсырды. Бүгін Б корпусы бойынша қызметкерлер тестілеуден өтіп жатыр. Бұл тестілеуден өткен азамат ретінде мен айтар едім, барлығы өте жақсы болды, өз деңгейінде өтті. Аттестациядан жоғары нәтижеге қол жеткізе алмағандар тиісінше кемшіліктерін түзеп, кәсіби жағынан және қызмет сатысымен жоғары өсуге мүмкіндік алады. Айта кету керек, Б корпусы бойынша тестілеу ағымдағы жылдың 31 маусымына дейін жалғаспақ. Айша Жақсыберген, Әділбек Самаликов, 77 News.